Армысыздар, құрметті қазақ елі. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша үнем қоғам қуаты арнайы жобасы аясында су тіршілік көзі атты тәрбие сағатымызды бастауға рұқсат етіңіздер. Су тіршілік көзі, өмірдің қуаты. Судың да сұрауы бар деп бекер айтпаған. Сол үшін біз суды орынсыз босқа пайдаланбауымыз керек. Оның қасиетті екенін ата-бабаларымыз бұрыннан айтып келе жатыр. Су болмаса біз өмір сүре алмаймыз, себебі айналадағы қажетті өмірге заттардың барлығы сумен байланысты. Суды ластамауымыз керек, себебі су деген тіршіліктің жаны. Оны ластайтын болсақ, зиянды заттармен бізге де қоршаған ортамызға да зияны келері сөзсіз. Адам денесінің шамамен 3-2 бөлігі судан тұратындығы белгілі. Және де бастың ми жасушаларының 85% су, тіпті адам сүйегінің де 25% судан тұрады. Адам қорексіз 5-7 апта өмір сүре алады, ал сусыз 1 аптадан артық тіршілік ете алмаймыз. Адамдардың көпшілігі қайнамаған таза суды сирек ішеді. Әдетте шай, кофе, шырындар мен басқа сусындарды қалаймыз. Ұйқыдан тұрғанда шай немесе кофе ішетініміз рас. Түскі асқа дейін немесе түскі ас кезінде міндетті түрде шай, кола немесе 1 стакан шырын ішеміз. Түскі астан соң және кешкі асқа тағы да шай мен басқа сусындарды пайдаланамыз. Кофе мен шайдың құрамында болатын кофеиннің, сондай-ақ тәтті сусындарға және шырындардың көпшілігіне қосылатын қанттың біздің тәніміздегі суды сорып алатындығын бәріміз біле бермейміз. Сол себепті мұндай сусындардың пайдасынан гөрі зияны басым. Су сүйек буындарының бетін ылғалдандырады, ал артриттер мен арқадағы ауырсынулардың алдын алады. Су иммундық жүйенің жұмысын жақсартады. Сол арқылы вирустық және бактериялық инфекциялармен күресуге көмектеседі. Су қанның қоюлануына және жүрек пен ми тамырларына қан қатпалары пайда болуына жол бермейді. Осы арқылы су инфарктілер мен миға қан құйылудың алдын алады. Су күнделікті шөлімізді ғана қандырып қоймай, сонымен қатар суда жүзіп, жаттығу жасаған ағзамызда едәуір пайдалы. Мысалы, суда жаттығу жасау тек жүректі нығайтып қана қоймай, бүкіл ағзаға да жағымды әсер етеді екен. Жалпы су жаттығулары барлық қан тамырлар жүйесін нығайтуға оң әсерін тигізеді. Ал біз күнделікті судың қадірін біле бермейтініміз шындық. Сарқырап су ағып тұрған соң бір тамшы суға зар болған жандарды түсіне бермейміз. Қазіргі кезде өнеркәсіпте көп қажеттіліктерде суды пайдаланғаннан өндіріс қалдықтары суды ластауда. Сондықтан күн сайын, өткен сайын ішуге жарамды таза су азайып барады. Бұл ретте біз қолымыздан келгенше суды үнемдеп, оның басты құндылық екенін естен шығармауымыз керек. Осымен рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша үнем қоғам қуаты арнайы жобасы аясында су тіршілік көзі атты тәрбие сағатымызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.